Жаным, көрмегелі көп айдың жүзі болды ғой. Екеуміз ғана жақсы, қалғандардың бәрі жаман қылып өсек айтайықшы. Қойшы. Е, свежий өсек. Моля бар ғой, Хонда деген машина алған ғой. Оля, Хонда емес, жөндеп айтсай, Хюндай деп айтсай. Сосын, ой, ол ойламаған негізі. Ол біреумен жүреді, шалмен ба, біреумен жүреді. Явно ғой ол. Ойбай. Е, ол ма, этажден үй алған. Да ну. Е, онда ол точно, онда ол точно бір шалмен жүреді. Ойламаған ол 100%. Оля, сол баяғыда бар ғой, мына шаш жалбырап, бет-бет болып маңқасы ағып жүретін еді. Құдай сондайларға құлақ па андай байыттап бере салады, иә. Ішім күйеді бар ғой. Иә, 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 иә. Ішім толып жүр қазір бар ғой. Біреуге айтуға қорқасың ғой ішіңдегіні. Бетіңе кіріп қарайды да, сыртыңа басыңа шығып кетеді ғой. Жаным, бәрін маған айта берсей. Менде белый зависть деген де жоқ қой, жаным. Мен ішімде, бүйрегімде, бауырымда, қуығымда бәрін де сақтаймын ғой, құрсын. Беркісей, беркісей, жақындасай. Жақсы, жаным, келемін ғой тағы да. Өсектерін дайындап қой. Давай. Давай, давай. Уф, сумаңдаған қатын, сумаң сумаң етіп миымды соғылдау кетті ма әйтеуір. Ойла, Гүлжан, не істеп жатсың? Е, раядан шықтым. Зың өсектер бар, шай қой, қатын.